Басты ақпаратқа арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Таяу күндері Каспий жағасындағы шаһардың көлік жолдарында ақылды жаяу жүргіншілер жолағы пайда болады. Бұл аймақ кәсіпкерлердің туған қалаға жасаған тартуы. Қазіргі кезде құрылыс монтаж жұмыстарының соңғы кезеңі жүріп жатыр. Әр жолақ үстіне бағдаршам және бейнебақылау камералары қойылады. Бұл міндет облыстық полиция департаментіне жүктелген. Ендігі кезекте жолдан қауіпсіз өту үшін тұрғындар бағанадағы түймені басады. Сәйкесінше жаяу жүргіншілер жолағы бойындағы жасыл шамдар жанып, бағдаршам түсі қызылға ауысады. Жауапты мамандар күн қанша мұнда өзгерісті орталық көшелердегі көлік және жағалау жолынан көруге болатындығын айтып отыр. Все элементы у нас есть. Әрбір бағана басына күн панелі орнатылған, яғни өздігімен ток өндіріп, айналасын және жаяу жүргіншілер жолағын жарықтандырады. Бұдан бөлек көшенің қарсы бетіне қауіпсіз өтуге болатынын дыбыстық сигнал арқылы да білдіреді. Сондай-ақ жол жиегіне күн қағары бар орындықтар да қойылады. Ақтөбедегі 25 мектептің оқушылары 40-тен бастап арнай карта қолданады. Оның көмегімен білім ұясына кіріп шығып, асханада тамақтанып, тіпті қоғамдық көлікте де жүре алады. Бұл ақылды қала жобасы аясында атқарылып жатқан жұмыстардың бірі. Қазір жаңа жүйе қаладағы номері 23-ші мектеп лицейінде сынақтан өтіп жатыр. Эльмира Айшуақова 12 жасар қызын мектепке өз алып келеді. Баласының амандығын ойлайтын ана жалғыз жіберуге қорқамын дейді. Ал оқушылар қауіпсіздігін күшейтуге арналған білім ұясындағы істерді естігенде қатты қуаныпты. Жақында мұнда карта жүйесі енгізілетін болады. Бізге ол өте тиімді, өткені біз енді ойлап жатырмыз. Біздің ұялы телефондарымызға күнделікті сәлемдемелер келіп тұрады. Бұл, яғни, өзіміздің баламызға өмір қауіпсіздігіне өте қолайлы деп ойлаймын. Өткені біз жұмыс басты адамдар, оның баланың қай уақытта келіп, қай уақытта шығып отырған бәрі белгілі. Арнайы пилоттық жоба әзірге нөмірі 23-ші мектеп лицейінде жүзеге асып жатыр. Мұнда оқитын 2000-нан астам бала мен 165 қызметкер білім ұясында орнатылған турникеттен карта арқылы өтеді. Кімнің қай уақытта келіп, қашан шыққанын әзірге тек басшы ғана бақылай алады. Бірақ жаңа оқу жылынан бастап оқушылардың келіп кеткен уақыты, әр пәннен алған бағалары ата-аналарының телефондарына жіберіліп отырады. Ақылды қала бағдарламасына кіргеніміз біз үшін өте үлкен қуаныш, себебі бұл балаларға да, оқушыларға да, ата-аналарға да, мектеп қызметкерлеріне де өте ыңғайлы. Себебі бұл ең бірінші балалардың өмір қауіпсіздігі және мектептегі тәртіпті күшейтеді. Яғни мектепке бөгде адамдардың кіріп кетпеуіне үлкен көмегін тигізеді. Ақылды қала жобасы аясында бүгінде қаладағы 83 мектептің барлығына бейнебақылау камералары орнатылып, кең жолақты интернет желісі қосылған, күнделік сайты жұмыс істеп тұр. Енді келесі айдан бастап баланы бірінші сыныпқа қабылдау электронды нұсқада жүргізіледі. Бірінші маусымнан бастап жоба бірінші класқа кезекке қою және оны реттеу жүйесі жұмысын бастайды. Ол бүгінгі таңда барлық тесттен өтіп, өзіміз анықтаған талаптар бойынша сәйкестігі расталған. Жоба соңғы 2 жылдан бері сәтті жүзеге асып келеді. Бұған дейін білім, медицина, көлік, тұрғын үй шаруашылығы және қауіпсіздік бағыттары бойынша өрбіді. Бұл бағыттағы жұмыстар биылда жалғасын табады. Түрлі министрліктермен бірлесіп 6 бірдей жобаны іске асыру жоспарланып отыр. Оның барлығы да Ақтөбе үшін жаңа салалар. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. 2018-19 оқу жылына Түркістан қаласы бойынша 5100 бала бірінші сыныпқа электронды жүйе арқылы қабылданған. Ата-аналар мектеп кезет сайты арқылы балаларын өздері таңдаған мектепке берген. Ал 200-ден астам маман жұмыс кезет сайты арқылы конкурсқа қатысып, өз мамандығы бойынша жұмысқа орналасқан. Айта кетейік, білім саласын цифрландыруды республика бойынша Түркістан облысының алғаш болып енгізді. Мамандардың айтуынша, бұл жүйе білім саласындағы ашықтық пен қолжетімділікке бағытталған. Сондықтан облыстағы 481 мектепке дейінгі білім беру ұйымына жолдама беру және кезекке қою осы жүйе арқылы жүзеге асқан. Бұл аймақтағы балабақшалардың 35% қамтиды. Жыл соңына дейін бұл көрсеткішті 100%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Сонымен қатар осы 10 мектебімізге білімбук деген құрылғы, яғни ішінде үш тілде сабақтың ресурстары бар. Солар арқылы сабақтарда пайдаланып өтуде. Оқушылардың білімін бағалау бұрын қағаз жүзінде болып келген болса, біз тек электронды түрде күнделік кезет сайт арқылы жұмыстарын жүргізудеміз.
Павлодар облысында өндірісті күл талан-таражға түсіп жатыр. Өткен ғасырдың 70-ші жылдары энергетикалық кәсіпорынның қалдық сулары төгілген жерде қазір қарбалас тірлік. Жер қыртысын жұмысшылар қолмен қазып, алынған күлді қаптарға салып көлікке тиеп жатыр. Бұл кімнің нұсқауы, күл қайда кетіп жатыр? Толығырақ тілші материалында. Ақсу қаласына апаратын жол осы. Темір жолдың бойы қарағұрым жұмысшылармен қаланған қаптардан көрінбейді. Өткен ғасырдың 70-ші жылдары пайда болған күл үйіндісі 50 жылдан кейін кімге керек болғанын ешкім дөп басып айталмайды. Для чего, для каких целях она используется? Қандай мақсатта қолданылады, қайда жіберіп жатыр? Бұл туралы мен ешқандай мәлімет қазір бере алмаймын. Қазба жұмыстары сәуір айының басында жүргізіле бастады, бірақ бірде-бір мекеме рұқсат бермепті. Бұл жаңа қатты минералдық шөгінділерге жатады. Яғни энергетикалық өндірістің қалдықтары ретінде. Бұл кезінде 70-ші жылдары рекультивация жасалған бұл жерге. Және бұл жерде жаңағы микросфераны өндіру заңсыз болып табылады. Яғни осыны өндіріп жатқан халықтың адамдардың ешбірінде ешқандай рұқсат қағаз жоқ. Тұрғындар мұндағы қалдықтардан бағалы зат іздесе керек. Зерттеу жүргізген ұлттық сараптама орталығының өңірлік филиалы ешқандай құнды дүние таппаған. Бұның құрамында алтын немесе тағы да басқа химиялық элементтер бар деуге, оны айту өте қиын, себебі ол жоқ. Бұл кәдімгі көмірдің күлі. Жылу электр станцияларында жағылған күлдің қалдықтары көзге көрінбейтін өте ұсақ бөлшектерден тұрады. Ол диаметрі 10-нан бірнеше жүз микрометрді құрайды. Ғылыми тілде алюмосиликатты бос микросфералар деп атайды екен. Жалпы жер қойнауын пайдалану заңмен бекітілген. Қалдық құрамында бағалы заттар кездеспегенмен полимер бұйымдар құрылыс материалдары үшін таптырмас шикізат көзі саналады. Микросфера медициналық жабдықтар жасауды, әскери өндірісте радиотехника мен электроника саласына да кеңінен қолданылады. Қайықтар суға батпайтын арнайы киімдерде жасалады екен. Ресми емес мәліметтерге сүйенсек, қалдық күлдің бір тоннасы 300 мың теңгеге дейін барады. Қарлығаш Қасиетова, Марат Егіліков, Алексей Милицкий, хабар 24, Павлодар облысынан. Алимент төлеуден қашқан ақтаулық тұрғынның борышын оның әкесі өтейтін болды. Қалалық сот үш бала кәмелет жасқа толғанға дейін ай сайын 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде ақша төлеуді міндеттеді. Белгілі болғандай, жауапкершіліктен жалтарған әке қымбат көлігін бір компанияға қомақты сомаға жалға беріп отырған. Жұбайынан ажырасқан бойда машина құжатын әкесінің атына аударады. Сот орындаушыға өзін 30 мың теңге айлық алатын көлік жүргізушімін деп таныстырған. Өтірік әшкере болғанда әр балаға айына 5 мың теңгеден беріп келіпті. Ал ол енді осы сомадағы алиментін одан әрі төлей береді. Оған сот қосқан қосымша қаржыны шалқайған шаңырақтың атасы төлейді. Айына сол автокөліктен 380 теңге таза табыстап отырған. Енді екеуінің арасында жаңа ұрыс кеңес басталғаннан кейін балалардың әкесі өзінің атына автокөлікті әдейі өзінің әкесінің атына аударады, яғни жаңа балалардың атасының атына. Біз істі қарай келе бұл жағдайдың заңға сәйкес келмейтінін, қайткен күнде де алиментті қашуға болмайтын, балалардың құқығын қорғау қажеттігін ескере келе атасынан 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде қосымша алиментті өндіруді дұрыс деп шештік. Маңғыстау облысының Түпқараған ауданына қарайтын Таушық ауылына нөсер жаңбыр жауды. Бір сағатқа жуық толассыз түскен ылғал елді мекен ішіндегі арықты толтырды. Арнасынан асқан лай су жақын көшедегі екі үйдің ауласына кіріп, жаңбыр басылған соң кері ағып кеткен. Қазіргі жағдайды село әкімдігі бақылап отыр. Жауапты мамандар нөсер басталған бойда су келуі мүмкін деген жерлерді аралап, тұрғындармен тілдескен. Айтуларынша, жауын салдарынан бүлінген жері жоқ. Ауыл ішілік көше жолын қалпына келтіру үшін көрші тұрған Қаражамбас кенішінен арнайы техника сұралған. Сауд Арабиясының орталық мұнай құбырына дрондармен жасалған шабуылды Йемендегі хуситтер жасаған. Олар қастандықты мойындады. Сонда хуситтердің өкілі Йемендегі азаматтық соғыстан Сауд Арабиясы шықпаса, шабуылдың жалғасатындығын мәлімдеді. Айта кетейік, жергілікті уақытпен таңғы сағат 6-лар шамасында корольдіктің шығысында орналасқан мұнай құбырына дрондармен шабуыл жасалды. Эр-Рияд шабуылды лаңкестік деп бағалап, оған Йемендегі хуситтердің қатысуы болуы мүмкін дегенді айтты. Осыдан 3 күн бұрын Біріккен Араб Әмірліктерінің экономикалық аймағында 4 танкерге қастандық жасалған тағы бар.
Қазақстан Иранмен арадағы әріптестіктің жаңа форматын енгізеді. Басымдық жекелеген провинциялармен нақты әріптестік орнатуға беріліп отыр. Бірінші кезекте Нұрсұлтан өз тиімділігіне жарайтын территория ретінде Фарс провинциясын таңдады. Бұл аймақ ғылым мен ауыл шаруашылығы сияқты салада көш басында тұр. Бүгінде қос тарап әріптестікті бір жолға қоюдағы нақты қадамдарды талқылады. Фарс провинциясы Иранның шығысында Парсы шығанағы жағалауында орналасқан. Әкімшілік орталығы тарихи Шираз қаласы. Шаһар елдегі танымал туристік аймақтардың бірі болғандықтан Қазақстан өңірге қызығушылық танытып отыр. Тараптар туристік және медицина саласында әріптестік орнатпақшы. Ауыл шаруашылық саласында бірігіп дамыту жоспарда бар. Қазақстан бұл аймақтан томат пастасын, көкөніс, сүт өнімдерін сатып алуды көздеп отыр. Сондай-ақ провинцияның ең бағалы тағамы тосапты сатып алмақша. Ал Иран тарапы бізден арпа, бидай, қой еті мен мал алуға ниетті. Фарс провинциясының орталығы Шираз қаласы туристік салада Пасаргат, Персиполис сияқты мың жылдық тарихымен, қонақжайлығымен танылған әлемнің ең ірі қалаларының бірі. Бұл қазақстандық туристер үшін сөзсіз қызықты болады. Шираздың қолайлы ауа райы мен көрікті қала аймағы бұлар туризмнің тек бір түрі. Иранда мұнымен қатар медициналық туризм де танымал. Фарс провинциясының медициналық туризмі соңғы жылдары әлемге таныла бастады. Ширазда трансплантологиялық ірі клиника орналасқан, ауруханада операцияның түр-түрі жасалады. Қызметті көбіне Иранның және Парсы шығанағының халқы пайдаланады. Шахид Нимазы клиникасы бауыр, жүрек және өкпе алмастыруда әлемде алдыңғы орында. Жалпы алғанда Қазақстанға Фарс провинциясы мен медицина сияқты ғылыми инженерлік салада да әріптестік орнату қызықты болады. Жоғары білікті мамандар мен студенттермен тәжірибе алмасу да ұтымды. Оның үстіне Фарс провинциясы ерте дәуірде әдебиет астанасын алып, Қазақстанға импорттауға болатын қолөнер бұйымдарымен аты шыққан өлке. Иран мен Қазақстан әрі пайдалы қазбалар сферасында да әріптестік орнату ықтимал. Тағы бір бағыт көлік қатынасы. Солтүстік пен оңтүстікті байланыстыратын шойын жолдың көмегімен Қазақстан өз өнімін Парсы шығанағындағы аймақтарға импорттай алады. Ал нақты қай саланың басымдыққа ие болатыны маусымда қазақстандық делегацияның Фарс провинциясында жасайтын сапары барысында белгілі болады. Жансұлу Дүйсенәлі, Юлия Гнатюк, Дмитрий Лукша, Махмуд Махмуди, Хабар 24, Иран. Бішкекте Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдері қауіпсіздік кеңесі жетекшілерінің 14-ші кездесуі өтті. Басқосуда ұйымға мүше мемлекеттердегі тұрақтылық, ұлттық қауіпсіздік пен қауіп-қатерлерге төтеп беру мүмкіндіктер талқыланды. Әлемдегі жағдайды тұрақсыздандыратын факторлар күшейіп келеді. Бұл бірқатар аймақтарда жанжалдардың ушығуына байланысты. Терроризм, сепаратизм мен экстремизм, қару мен есірткінің заңсыз айналымынан төнген қатер деңгейде азаймай тұр. Кездесуге қатысушылар осы қауіптерге қарсы күресте ұйымға мүше елдер ынтымақтасып, шұғыл қимыл жасау керек деген ортақ пікірге келген. Бүгін ұйымға мүше елдердің қауіпсіздік кеңес хатшылары ұйым аумағы мен аймақтағы және жалпы бүкіл әлемдегі жағдай жөнінде пікір бөлісті. Сондай қазіргі кезде елдерімізге төнген қауіп-қатерлерге төтеп беруде өзара әрекеттесуіміздің болашағын талқыладық. Осы тұста қауіпсіздік кеңес жетекшілері ғаламторға ерекше көңіл бөлген. Интернет пен өзге де ақпараттық байланыс технологиялары арқылы таратылатын террорлық насихатқа қарсы бірлесіп шара қабылдаудың маңыздылығы аталды. Сонымен қатар Сириядағы жағдайда саяси жолмен реттеуде Астана процесінің қосқан үлесіне жоғары баға берген. Терроризм мен экстремизмге қарсы қимылды сылтау етіп, мемлекеттердің ішкі істеріне араласуына қарсы тұру керектігіне ерекше мән бердік. Сондай-ақ лаңкестік пен экстремистік топтарды өз пайдасына қолдануға жол бермеу қажет. Қазақстан қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Құлмұхаммед Қасымов ресейлік, қытайлық және үнді әріптестерімен екі жақты кездесулер өткізген. Бұл кездесу Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне дайындық шаралары аясында өткен. Ұйымға мүше мемлекет басшыларының басқосуы маусым айына белгіленген. Жансұлу Дүйсенәлі, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан. Еліміздегі кезектен тыс президент сайлауының үгіт-насихат науқаны бір қалыпты өтіп жатыр. Белгілі саясаттанушы Данияр Ашымбаев осында пікір білдірді. Кандидаттардың сайлауалды бағдарламаларына қарап, олардың бұл маңызды шараға қаншалықты дайындалған көруге болады дейді сарапшы. У нас у каждого региона есть своя специфика, да? Әр аймақтың өзіндік ерекшелігі бар. Кейбір облыстың тұрғындарын экология мәселесі мазалайды. Енді бірі жаңа жұмыс орындарына мұқтаж. Кейбірі қылмыстың өсуіне алаңдаулы. Сондықтан кандидаттар осындай жайттың барлығын ескеру керек. Жалпы президенттікке кандидаттар үнемі ширақ жүруі тиіс. Алдағы дебаттарға тыңғылықты дайындалып келгендер жөн. Дебатта әркім өзінің білім деңгейін, ой өрісін көрсетуі қажет.
Алматы облысының тұрғындары енді мемлекеттік көмек пен кеңесті үйден шықпай қалатын болады. Бірге мүмкіндік ай көмек 109 атты мониторингтік орталығының ашылуымен қолжетінді болмақ. Сонымен қатар тосын жағдайда жедел қызмет көрсететін мекемелердің телефон номерін біріктіру көзделген. Яғни тұрғындар өрт шығып медицина қызметкерлері мен тәртіп сақшысының көмегін қажетсінген жағдайда бір ғана 112 номеріне қоңырау шалатын болады. Бұл жобалар алдағы күзден бастап жүзеге асырылмақ. Игі бастама құжаттарды электронды нұсқаға көшіру аясында қолға алынып отыр. Жедел жәрдем бар, өртке қарсы қызмет бар, газ қызмет, оның бәрінде мысалға өтінішсе, ол жерде тек қана мәселені қабылдап алады да жарайды біз қазір деп арнайы мамандарын жібереді. Ал бұл жерде отырған мамандар бірінші кезекте қауіпсіздік шараларының бойынша кеңес береді. Бұл жүйелер өзде мемлекеттердің тәжірибесінде өзінің тиімділігін көрсеткен, соны біз осы өзіміздің өңірде іске асырсақ па деп бүгін талқылап отырмыз. Алматы облысындағы үкіметтік емес ұйым басшылары енді бір ғимаратта бас қосып ортақ жоба жоспарларын талқылай алады. Түрлі шаралар мен бас қосуларын да сол жерде өткізеді. Талдықорғанда қоғамдық ұйымдарға арналған әлеуметтік жобалар мен бастамаларды қолдау орталығы ашылды. Онда ұйым жетекшілері шет тілдерді оқып, компьютерлік сауаттылығын арттырады. Әр әлеуметтік мәселелерге қатысты идеяларын жүзеге асырады. Оларға менеджерлер жан-жақты көмек көрсетпек. Айта кетейік, қазіргі таңда өңірде 1000-нан аса үкіметтік емес ұйым тіркелген. Соның 300-ден астамы белсенді жұмыс істеп, шетелдіктермен тығыз байланыс орнатқан. This is such a beautiful building. Бұл өте әдемі ғимарат екен. Мемлекеттің үкіметтік емес ұйымдарға осылай қолдау көрсетіп, көмек беруін өте жақсы бастама деп ойлаймын. Енді олар өзара бір-бірімен байланыста болып, азаматтық қоғам қалыптастыруға үлес қосады деген ойдамын. Жылдан жылға грант көлемі ұлғаюда, облыс әкімдігінің қолдауымен егер 16 жылы 25 миллион болса, 17-18 жылдар 50 миллионға дейін ұлғайды. 2019 жылы 75 миллионға құрастырды. Біздің үкіметтік емес ұйымдар тек қана облыстық, республика көлеміндегі гранттарға ғана емес, сонымен қатар шетелдің гранттарына қатысып, шетелдің жаңағы керемет бір жобаларын біздің жаңағы өңірге, біздің елімізге ыңғайластырып, жүзеге асыруға мүмкіншіліктері бар. Шымкентте күн ысып, халық өзен көлдерді жағалап шомылуға кірісті. Осы уақыттарда су айдындарында келеңсіз оқиғалардың алдын алу және қауіпсіздікті қамтамасыз етуде төтенше жағдайлар қызметінің жұмысы қыза түседі. Сондықтан да бақылау жасалмайтын орындарда шомылу, балық аулау кезінде судағы қауіпсіздік қағидаларын сақтамау, ересектердің қарауынсыз балалардың суға түсуінің соңы қайғылы жағдайға кеп соқтырады дейді төтеншеліктер. Сала мамандардың мәліметіне сәйкес, биылғы жылдың 4 айында қала аумағында судағы жазатайым оқиғалар тіркелген жоқ. Ал өткен жылы осы мерзімде Шымкентте бір жас бала суға батып кеткен болатын. Жалпы Шым шаһарда 4 өзен көл мен 4 су қоймасы, сондай-ақ 5 тоған бар. Ал жазғы маусымда тынығатын 22 демалыс орнында аквасаябақтар да жетерлік. Олардың барлығына бақылау күшейтіледі дейді қалалық төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары Ерғали Бахаев. Қаламыздың 2 үлкен өзен қаламызды қақ жарып өтеді. Дегенменен басқа облыстармен, басқалармен салыстырмаймыз. Қарапайым ғана шомылу ережелерін сақтаса, ешқандай бағанағыдай осындай қайғылы оқиға апармайды. Оны қарапайым ғана деп айтатын, біріншіден нақты белгіленген жерлерде шомылу керек. Белгіленбеген жерлерге жаңағыдай лайға басқа батып кетуі мүмкін. Сонан кейін ересектерге айтатын өте үлкен 2 бағанағы тапсырма бар. Ол жас балаларды қараусыз қалдырмау керек. Ертіс өңірінде бала дауысы ұлттық ән байқауының іріктеу кезеңі өтті. Теңдессіз жобаға 8-12 жас аралығындағы өнерпаздар қатысып бақ сынады. Олар ата-аналары мен ұстаздарының алдында өнер көрсетті. Бұл байқаудың ашық әрі жариялы түрде өткізілуіне мүмкіндік берді. Естай мен Майраның әні қалған Ертіс баян өңірі әншілерден кенде емес. Бала дауысы ұлттық ән байқауының бас жүлдесі қатарынан 3 жыл павлодарлық өнерпаздарға бұйырды. 2016 жылы Мерхат Жылқыбаев, 2017 жылы Анастасия Михайлюк, 2018 жылы Гауһар Мұзафар бала дауысы ұлттық ән байқауының жеңімпазы атанған. Биыл да 100-ден жүйрік шыққандары ерекше сыйлықтар күтіп тұр. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпараттық арна қосулы болсын.